Қайырлы күн, құрметті ауыл тұрғындары, жиынға қатысушылар. Бүгін кезекті қоғамдық тыңдауда СНК Атамекен компаниясы филиалының қоғамдық тыңдаудың тақырыбы жобалық құжаттама аясында нысанды салу кезінде іске қосу баптау жұмыстарын жүргізу. Маңғыстау облысы Тоқмақ елді мекен кендірлі демалыс аймағы бойынша теңіз суын тұщытыландыратын зауыттың құрылысы өнімділігі тәулігіне 50 мың текше метр. Қоғамдық тыңдау Қазақстан Республикасы экология кодексі 73 бабының және экология, геология, табиғи ресурстар министрінің номері 3 тамыздағы номері 286 қоғамдық тыңдаулар өткізу қағидаларын бекіту туралы бұйрығына сәйкес өткізіліп отыр. Қоғамдық тыңдаудың төрағасы ретінде мен Қорғалу әкімінің орынбасары Айтбаев Қонысбек Босынұлы және хатшы ретінде компанияның өкілі Үмбет Айзада Бақбергенқызын кандидатурасын ұсынамын. Егер қарсылық жоқ болса, қолдауларыңызды сұраймын. Қарсылық бар ма? Қоғамдық тыңдауды ашық деп жариялаймын. Аталған азаматтарға қоғамдық тыңдау жұмысына кірісуге рұқсат. Бұл қоғамдық тыңдаудың мақсаты тапсырыс беруші СНК Атамекен компаниясының қоғамдық таныстыру мен хабарландыру болып табылады. Баяндама жасауға 10 минут уақыт беріледі. Сөйлеймін деушілерге 3-5 минут, одан кейін сұрақ қоямын деушілер болса уақыт беріледі. Регламентпен келіссеңіздер, осы регламент бойынша жүргіземіз. Сонымен қатар СНК Атамекен компаниясының өкілі Айтенов Серік Қойшыбаевич қатысып отыр. Баяндамашы салуға рұқсат. Қайырлы күн, құрметті қонақтар, жергілікті тұрғындар, облыс әкімдігінің уәкілдері, әріптестер және бүгінгі қоғамдық тыңдауларға қатысушылар. Қоғамдық тыңдауға қош келдіңіздер. Қазір біздер жобалық құжаттама аясында нысанды салу кезіндегі іске қосу баптау жұмыстарын жүргізу бойынша, яғни Маңғыстау облысы Тоқмақ елді мекені кендірлі демалыс аймағы бойынша теңіз суын тұщыландыру зауытының құрылысы өнімділігі тәулігіне 50 мың метр кубты құрайтын жоба бойынша бастайтын боламыз. Келесі слайдқа назар аударсаңыздар, бұл жерде біздер қоғамдық тыңдаулар өткізу жөніндегі нормативтік талаптар Қазақстан Республикасы экология кодексінің 90 бабына сәйкес қоғамдық тыңдаулар өткізу. Бірінші, мемлекеттік экологиялық сараптаманы жүзеге асыру процесінде қоғамдық тыңдаулар өткізу міндетті болып табылады. Екінші, мемлекеттік экологиялық сараптама шеңберінде қоғамдық тыңдауларды өткізу қағидаларына сәйкес өткізіледі. Қоғамдық тыңдаулардың өткізу ережесін бекіту туралы Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрінің міндетін атқарушы 2021 жылғы 3 сәуіріндегі бұйрығына сәйкес өзгермелер не толықтырмалармен өткізіліп жатыр. Жобамен жалпы Маңғыстау облысы Тоқмақ елді мекені кендірлі демалыс аумағында орналасқан тәулігіне 50 мың метр куб өнімділігі бар теңіз суын тұщыландыру зауытының құрылысын жүргізу кезінде іске қосу баптау жұмыстарын орындау көзделген болып табылады. Теңіз суын тұщыландыру зауытының бұдан әрі ТСТЗ құрылысы жеке жұмыс жобасымен қарастырылған болып табылады. Нысанның құрылысы аяқталған. Объектіні пайдалануға беру алдында іске қосу баптау жұмыстарын жүргізу қажет болып табылады. 2021 жылдың жобаның техника-экономикалық негізінде қоршаған ортаға әсерді бағалау жүргізілді. Республика мемлекеттің кәсіпорын мемсараптама кешенді ведомстволық сараптамасының қорытындысына сәйкес 2021 жылы 8 сәуірде алынған болатын. 2024 жылы Маңғыстау облысы Тоқмақ елді мекені кендірлі демалыс аумағының бойынша тәулігіне 50 мың метр куб теңіз суын тұщыландыру зауытының құрылысы жобасы және оған қоршаған ортаға әсерді бағалау туралы есеп әзірленген болатын. 2024 жылы 12 шілдеде осы екінші сыныптағы нысандар үшін қоршаған ортаға әсер етуге экологиялық құзырет алынған болатын. Келесі слайдқа назар аудара кетсеңіздер, бұл жерде біздер жұмыс жобасы туралы айтатын боламыз. Жалпы жобасы келесі құжаттамалар негізінде әзірленген болатын. Қазақстан Республикасының үкіметінің 2021 жылғы 4 қарашадағы номер 784 қаулысына сәйкес Маңғыстау облысының 2021-2025 жылдарға арналған әлеуметтік экономикалық дамуының кешенді жоспарын бекіту туралы.
теңіз суын шуландыру зауытының құрылысы түзету Қазақстан Республикасының президентінің 2021 жылғы 13 қыркүйектегі нөмірі 659 жарлығымен бекітілген 2021 жылғы 1 қыркүйектегі мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауы іске асыру жөніндегі жалпы ұлттық іс-шара жоспарына негізінде келтірілген болатын. 2023 жылғы 23 тамыздағы келісімшарттық келісім негізінде Ақсу КМК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Метитол мекемесі, Казконфес консалтинг, СМК Атамекен, Ақжол құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі консорциум арасында тәулігіне 50 мың метр куб теңіз суын тұщыландыру зауытының жұмыс жобасын жобалау, жабдықтар және кілт тапсыру, яғни подключ шартымен салу бойынша кешенді жұмыстарды орындауға жасалған келісім болып табылады. Казконфес консалтинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі орындаған кешенді инженерлік іздестіру жұмыстары тапсырыс беруші ұсынған бастапқы деректерге сәйкес орындалған болатын. Жалпылама бізде әкімшілік тұрғыдан алғанда тұщыландыру зауытының құрылысы жүргізетін аудан Қазақстан Республикасының Маңғыстау облысының қарасты Қарақия ауданына құрамына кіреді. Мына слайдқа назар аударсаңыздар, бұл жерде бізде орналасу келтірілген теңіз суын тұщыландыру зауытының құрылысы аймағы Жаңаөзен қаласынан оңтүстік батыс бағыттарына шамамен 95 км қашықтықта орналасқан, Каспий теңізінің жағалауында Ракушечный және Тоқмақ мүйістері арасында орналасқан объект Қарақия ауданынан 40 ауылының 54 км жерде, ал кендірлі демалыс аймағынан 40 км қашықтықта орналасқан. Теңге ауылы шамамен 72 км қашықтықта орналасқан болып табылады. Облыс орталығы Ақтау қаласы 40 ауылынан 70 км жерде орналасқан, ал Жаңаөзен қаласынан 150 км жерде орналасқан. Жобаланып отырған нысаннан шамамен 240 км қашықтықта орналасқан облыс орталығы мен асфальтталған автомобиль жолы арқылы байланысы бар болып табылады. Автомобиль жолдары облыстық маңызы бар Жаңаөзен қаласынан жалғасқан, ондай әуежай орналасқан, сонымен қатар Жаңаөзен қаласы Каспий теңізі жағалауындағы кендірлі демалыс аймағынан 60 км жерде қашықтықта орналасқан. Сондай автомобиль жолдары Жаңаөзен қаласынан ең жақын теміржол станциясы Теңге ауылымен қашықтығы 12 км жерде және де кендірлі аймағымен байланыстырады. Жобаланған нысандар Каспий теңізінің жағалау аймағында орналасқан тұщыландыру зауытының алаңнан теңіз жағалауына дейінгі қашықтық 320 метрді құрайды. Келесі бізде тұщыландыру зауытының құрылысы тәулігіне 50 мың метр куб өнімділікпен Тоқмақ елді мекенде көзделіп отырған және оның негізгі мақсаты Жаңаөзен қаласының халқын, сондай-ақ өндірістік бюджеттер және коммуналдық кәсіпорындарды ауыз сумен қамтамасыз ету болып табылады. Теңіз суын тұщыландыру зауытының негізгі аймағының өлшемі 268-де 294 метрді құрайды. Жалпы ауданы 7,771 гектарды құрайды. Зауыт аумағының кірі солтүстік шығыс жағынан қарастырылған өткізу бағлау пункті мен шлаком арқылы жүзеге асырылатын болып табылады. Жалпы әкімшілік тұрмыстық аймақ алаңы, сонымен қатар бірінші сатты сорғы станциясы алаңы, кәріз тазарту ғимараттары алаңы тұщыландыру зауытының аумағы функционалды аймақтарға бөлінген болып табылады. Көмекші аймақ, өндірістік аймақ, әкімшілік тұрмыстық аймақтар қарастырылған. Келесі бізде тұщыландыру зауытының іске қосу баптау жұмыстарына арналған жобалық материалдар. Маңғыстау облысы Тоқмақ елді мекені кендірлі демалыс аймағында орналасқан тәулігіне 50 мың метр теңіз суын тұщыландыру зауытының құрылысы жобасы бойынша объектіні пайдалануға енгізудің жиынтық сметасының жалпы түсіндірме жазбасы келтірілген болатын. Маңғыстау облысы Тоқмақ елді мекені кендірлі демалыс аймағында орналасқан тұщыландыру зауытының құрылысы жобасы бойынша іске қосу баптау жұмыстарын жүргізу бағдарламасы келтірілген. Объектіні пайдалану енгізудің жиынтық сметасы бар. Құрылыс түрі жаңа құрылыс болып табылады. Іске қосу баптау жұмыстары басталуы 2025 жылдың 4-ші тоқсанында, яғни қарашадан басталады. Іске қосу баптау жұмыстарының жалпы ұзақтығы 3 айға созылады. Тұщыландыру зауытының нысандарының іске қосу баптау жұмыстарының жабдықтарын тұрақты жобалық техникалық режимге шығарып, өнім өндіруді қамтамасыз ететін дайындық іске қосу баптау және кешенді сынақ кезеңдерінде орындалатын жұмыстардың толық кешені жатады. Еңбек ресурстарының қажеттіліктерін өтеу туралы айтатын болсақ, бізде іске қосу баптау жұмыстары кезеңінде еңбек ресурсына қажеттілік 108 адамды құрайды. Жұмысшылардың тұруы мен тамақтануы зауыт аймағында қарастырылған. Тұру жатақханада, тамақтану ақылында ұйымдастырылатын болады. Бізде жалпы осы Маңғыстау облысының Тоқмақ елді мекенінде айтып өткендей, тұщыландыру зауытының нысандарының іске қосу баптау жұмыстарын жабдықтарын тұрақты жобалық технологиялық режимге шығарып, өнім өндіруді қамтамасыз ететін дайындық іске қосу баптау және кешенді сынақ кезеңдерінде орындалатын жұмыстарының толық кешені жататын болып табылады. Келесі бізде осы тұщыландыру зауытының іске қосу баптау жұмыстары кезеңінде атмосфералық ауаға ластау заттарының шығарындыларының екі көзі анықталғаны туралы айта өтеміз. Біріншісі ұйымдасқан, екіншісі ұйымдаспаған болып табылады. Кезеңде екі атаудағы ластау заттар шығарындылары олар 2-3 қауіптілік кластарына жатады.
ПНР кезеңіндегі шығарындылардың жалпы массасы 0,275 тонна жылына құрайтын болып табылады. Сонымен қатар теңіз суын шығындыру зауыты үшін санитарлық қорғау аймағының мөлшері 300 метр болып табылады. Келесі бізде осы ПНР кезеңінде тұрмыстық ішімдік және техникалық қажеттіліктер бойынша су көздері ретінде Құрық кентінен жеткізілетін су қолданылатын болады. Құрық кентінен тасымалдау арнайы ұйыммен келісімшарт бойынша жүзеге асырылады. Қызметтердің су ішу қажеттіліктері үшін ішімдік су ыдыстарда салынған жалпы техникалық шарттар стандарттарға сәйкес әкелінетін болады. Су тұтыну бойынша айтып өтетін болсақ, бізде су тұтыну кезеңінде тұрмыстық қажеттіліктер үшін көлемі 393-76 метр куб циклына құрайды. Ұзақтығы 92 күнге тең. ПНР кезеңінде резервуарларды жуу үшін ішімдік судың тұтыну көлемі 18749 метр куб циклға құрайды. Резервуар саны 10 дана, ұзақтығы 10 күнге тең. Сонымен қатар ПНР кезеңінде тұзданған берілген теңіз судың ең үлкен көлемі 24186 метр куб көлемін құрайды. Ұзақтығы 42 күнге тең. Сонымен қатар 40 күн ішінде теңіз суын тұтыну жұмыстары қарастырылатын болады. Ал су ағызу бойынша бізде ПНР кезеңінде тұрмыстық бағдарламалары суларды ағызу көлемі 393-76 метр куб цикліне құрайтын болады. Осы ПНР кезеңінің теңіз суының тұтыну және ағызу баланстық ведомстволық жыл бойынша 2025 жылы желтоқсан айы мен 2026 жылдың қаңтар айларында тұздандыру жүйесінің функционалды жұмыстарын күндік мерзім ескере отырып 2025 жылы 26%-ға, 2026 жылы 74%-ға тең екендігі атап өткіміз келеді. Жалпы осы функционалды жұмыстар кезеңінде объектте 5 түрде өндірістік қалдықтар пайда болады. Химиялық реагенттердің қалған сақтамы, ағаш қалдықтары, медициналық қалдықтар, қатты тұрмыстық қалдықтар, тамақ қалдықтары. Барлық қалдықтар қауіпсіз қалдықтарға жататындығын айтып өткіміз келеді. Сонымен қатар кестеге назар аударып кетсеңіздер, бұл жерде бізде 2025 пен 2026 жылдарға келтірілген, яғни әрбір қалдықтар бойынша өзінің массалары белгіленген болатын. Сонымен қатар 2025-2026 жылдары іске қосу баптау жұмыстары кезінде пайда болатын қалдықтарды жинақтау лимиттері келтірілген болатын. Оларды бізде екі кестеге бөлінген 2025 пен 2026 жылдарға. 2025 жылы бойынша жинақтау лимиті барлығы бізде 20,128 тонна жылына құрайды, ал 2026 жылға 10,3609 тонна жылына құрайтын болады. Әсер ету сипаты бойынша айтылатын болсақ, қысқа мерзімді шамалы болып табылады. Шығарындылардың көздері уақытша іске қосу баптау жұмыстары кезеңінде ластауыштардың есептік шығарындылардың көлемі 0,275 тонна жылына құрайтын болады. Қалдықтар жинау лимиті бойынша 30,7 тонна жылына құрайды. Әсер ету деңгейі Қазақстан Республикасы қалдықтарына сәйкес келеді. Қалдықтарды басқару жөніндегі ұсынымдар, қалдықтарды басқару, қалдықтармен олардың пайда болған сәттен бастап түпкілікті жойылғанға дейін жүргізілетін операциялар жөнінде болып табылады. Қалдықтарды басқару операциялары олардың, яғни қалдықтарды олардың пайда болған қалдықтарды жинау, тасымалдау, сонымен қатар қалпына келтіру, қалдықтарды жою. Осы тармақтардың айтып өткен тармақтарға сәйкес бізде операцияларды орындау кезінде жүзеге асыратын қосалқы операциялар келтірілетін болады. Қалдықтар жинау, тасымалдау, қалпына келтіру және жою операциялар мониторинг жүргізу, сонымен қатар жою объектілерін күтіп ұстау жөніндегі қызметтерді міндетті түрде қадағалайтын болады. Мүмкін болатын жылулық, электромагниттік шу әсерін және басқа да әсерлерін, сондай-ақ олардың салдарын бағалау, қоршаған орта мен адамдардың әсер ететін физикалық факторлар ретінде жұмыстарды жүргізу кезеңінде төмендегілері анықталған болатын. Шу әсері, діріл әсері, сонымен қатар электромагниттік сәулелері болып табылады. Келесі бізде қоршаған ортаға әсер ету факторлары мен оларды төмендету жөніндегі іс-шаралар бойынша, яғни бізде айтып өткен іс-шараларға аталған техникалық жабдықты пайдалану, қызмет көрсету және жоспарлы алдын алу жөніндегі уақытылы жүргізу. Қалдықтардың кәдеге жарату және қайта пайдалану үшін шарттық негізінде жинау және шығару болып табылады. Ағын суларды мамандандырылған ұйымға уақытылы тапсыру болып табылады. Оның барлығы Ластаманкөлі тоқыма елді мекенінің теңіз суыршыландыру зауытында іске қосу баптау жұмыстары негізінде болып табылады. Жалпы осыған сәйкес көрсеткіштер келтірілген болатын. Сонымен қатар белгіленген көрсеткіштердің қол жеткізудің тәсілдері жоспары келтірілген болатын. Қорытындылай келе, біздер жоба Қазақстан Республикасының экологиялық талаптарына сәйкес келеді, қоршаған ортаға әсері ең төмен және бақылауда болып табылады. Барлық табиғатты қорғау шаралары жоба құрамында қарастырылған. Жобаны іске асыру өңірді тұрақты сумен қамтамасыз етудің маңызды қадам болып табылатынын айтып өткіміз келеді. Назарларыңызға рахмет. Осымен баяндамамды аяқтаймын.
Маңғыстау, Ақтауда да мысалы қазір Ақтауда Каспий Сити, озеро Каспий деген алып мысалы құрық Каспий су жұту зауытымен 40 текше метр су. Майы алып жатыр, біздің аудандарына ашылып жатыр, тоқмақтарды салып жатыр, алып жатыр, Каспийге су қайдан келді? Каспийге су құятын Жайықтан бөлек. Каспийге жармашылық, Енді бізде оңтүстік Қазақстан сияқты жерасты суларына сондай не жоқ қой бізде. Салынатын зауытқа келетін болсақ, кәріз су дейді, олар қайда кәріз шықпайды. арнайы мекемелер жаңа жаңасы ең жақын жерде соларға келісімшартпен тапсырды. Иә, 108 орындай ашылады жұмысқа. Бұл енді біздер орындаушымыз, қазір белсенді ата мекемеге біздер жұмыс жасап, құрылысын бітіреміз, біздер тапсыратын Ақсу КМД деген мекемеге, араны солармен сөйлесесіздер, жұмыс басқаша. Иә, Ең жақын елді Олар мекен қайсы мекемеге бағынышты ма осындай? акиматқа тапсырады. Шетте жалпы. Мансап орталығы арқылы потенциал беріп, Маңғыстау Майдара сияқты мекеме болу ондай керек. үлкен мекеме Или ол тұрады, тәуелсіз болады. Акиматқа тапсырады, акиматтың бағынысына постоянно суточно қазір зауыт уже қолданысқа берілгеннен ол жерде тұрақты жұмыс. бірақ енді үлкен көлемде ондай бір жұмыс Сонда қамтитын мекеме қанша адамға 108 адам береді, 108 адам береді. сонда бір зауытта 108 адам жұмыс жасай ма? Жаңағы жұмыс орындары ашылады. автоматизация ғой қазір құрылыс монтаж жұмыстарына Қазір бізде істеп жатыр ма ондай енді? Қазір мыңдағандар істеп жатыр. Жалпы іске қосқаннан кейін автоматизирован 108 адамның жұмыс атқарамыз сол жерде. енді автоматизирован Bir zavod açtı. енді ол бүткіл жаңаөзен халқының сонда қарамағында біздің археологияның арасында ауылдар бар олардың бәрін сумен Бұл заттардың барлығын жаңағыдай елге акционерлерге немесе акиматқа қоясыздар. Біздер только айып бойынша жауап аламыз да. Жалпы бізге айтылған болатын, то, что жұмыс орындары ашылатын бөлімінде 108 адамдай құрамында. жалпы қазір енді қанша толықтай жұмыс жасап тұрмын басталды ма Қазіргі күнде иә жұмысты бастап жатырмыз енді. Жаңағы қазір Қостанай ішінде работа болды жұмыстар. Осы тексеріп жүріп не істеу, сондай жұмыстар жүргізіп жатыр. Әлі толықтай жұмыс қосылған жоқ та, биыл біз соған алдын ала қазір соны дайындалып Sonra şöyle ispitalinden aşağı sonra толықтай есту жұмыстар эксплуатацияға қосу қайда жоспарланған жылдың аяғына барады шығар. Жалпы ол не бойынша келесі жылдың басында әкімшілікпен әртүрлі жұмыстар бар ғой, жұмыс операторлар бар усилитель бұл жерде задвижкалар біздегі баяғы солай шығар, ол жағын білмейміз қазір жұмысты. Бізде мансап орталығына тапсырды осы мансап орталығы арқылы sana ne gibi sağlık görüşünü тапсырыс беруші жаңағы айтқан бізде жалпы жағын салып қазды. басқа сұрақтар болмаса қорытындыласақ рахмет сұрақ бар ма московский табиғи ресурстар рахмет жақсы сау болыңыздар